Сахнадан сәлем халықаралық театр фестивалі аясында Горький атындағы академиялық орыс драма театры сахнасында Наталья Сац атындағы орыс мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры өнер көрсетеді. Алматылық театр Астана тұрғындарын Бүркеншік атты петербурлық қойылымын тамашалауға шақырады. Сіздер Хлестаковтың үйес шенеуніктерімен қалай қосылып ән шырқайтынын, Осиптің Авдотьямен жұптасып, қалай шыр айнала билейтінін көресіздер. Бұл қойылымда ән де, би де, әуен де бар. Құрметті астаналықтар мен қала меймандары, Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің мұражайы, қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жүргізілетін тақырыптық және шолу экскурсиясына шақырады. Музейге президентіміздің мемлекеттік және қоғамдық қызметінің барлық кезеңдерін толық, әрі сан алуан қырынан ашып көрсететін мұрағатты құжаттар, ғылыми еңбектері, кітаптары және сыйлықтар топтамасы қойылған. Бүгінде мұражай экспозициясында 40 мыңға жуық жәдігер бар. Ал елбасының марапаттары музей мақтанышы болып табылады. Бұл теңдессіз дүниелер. Онда КСРО мен тәуелсіз Қазақстанның, көптеген мемлекеттер мен халықаралық ұйымдардың марапаттары ұсынылған. Сондай-ақ келушілерді елбасына сыйға тартылған кітаптар ерекше қызықтырары сөзсіз. Басым бөлігі құнды дүние саналады, себебі оларда заманымыздың аса көрнекті тұлғаларының қолтаңбалары бар. Артишок театры Кен Уилбердің «Благодать и стойкость» кітабының желісі бойынша әзірленген «Ехал грека через реку» атты қойылымды назарларыңызға ұсынады. Бұл бүгінгі заманның белді ойшылдары мен психологтарының шынайы оқиғалары, хаттары мен жазуларына негізделген туынды. Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық ғылыми кітапханасында жазғы оқулар жобасы аясында қостанайлық авторлармен кездесу өтеді. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры өз көрермендерін екі бөлімнен тұратын нөмірі 13 атты комедияға шақырады. Оппозициялық саяси партия көшбасшыларының бірі пікірсайыс өткізу барысында қонақ үйдің бір бөлмесін романтикалық кездесу мақсатында жалдайды. Бірақ белгісіз еркектің терезеге ілініп қалған денесі жағдайды қиындатады. Абылхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайында ұйғыр суретшісі Зайнеден Юсуповтың ретроспективті көрмесі жалғасуда. Көрмеден қылқалам шеберінің Ғани Батырдың портреті, студент қыз, артист Жалелов сияқты портреттері мен ұйғыр ауласы, өрік бағы, көне қолыша, қысқы кеш сынды пейзаждарын тамашалауға болады. Зайнеден Юсупов Алматы облысы Шелек ауданында дүниеге келген. Осы Қазақстан бейнелеу өнеріндегі өзінің ерекше орны бар. Қазақстан халқы көп ұлтты бейнелеу өнерінде ерекше орын алған суретші болып есептелінеді. Жалпы ол кісінің шығармашылығына тоқталатын болсақ, 1960 жылдары көрмеге республикалық деңгейде ұсынылған көрмелерде ұйғыр қауымының зиялы өкілдері, жазушы, суретші, ақын портреттік жанрда орындаған шығармалармен көпшілікке танымал болды ол кісі. Көрмеде көрмесе портреттік жанрда, пейзаж жанрында орындаған туындылары ұсынылады. Құрметті алматылықтар, Алматы қонақтары, Абылхан Қастеев атындағы өнер музейінде суретші Зайнедин Юсуповтың жеке көрмесіне шақырамыз. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры осы күнге жеткен ең көне классикалық балеттердің бірі Сильфиданы ұсынады. Балет сюжеті Шотланд аңыздарына құрылған. Аңыз әпсана кейіпкері Нимфа жас Шотланд жігіті Джеймсқа ғашық болып қалады. Ол бірде жігіттің түсіне кірсе, енді бірде өңінде жылт ете қалады. Өзінің сөз байласқан қалыңдығы мен Сильфида арасында отша лаулаған Джеймс ақырында жұмбақ бойжеткенді таңдайды. Алайда нимфаның еркін шыр айналап пыр-пыршуы Джеймсті сескендіреді. Бірақ ол өз махаббатының жолында құрбан болуға даяр.